Соңғы келіп түскен суыт хабар. Отардағы жарылыс кезінде қатты күйіп реанимацияда жатқан Ғалымжан Сығаев бүгін есін жимастан көз жұмды. Бұл туралы ақпаратты бас әскери прокуратура таратты. Қазір 63-302 әскери бөлімінің жеке медициналық отрядында жарақат алған 4 адам бар. Отарға арнайы барып, зардап шеккендердің туған-туыстарымен кездескен тілшіміз Дәурен Дарьябек тарқатсын. Денесінің 90% күйік шалған, тек оттегінің көмегімен өмір мен өлім арасында жатқан жұмысшы Ғалымжан Серікханұлы жан сақтау бөлімінде бүгін өмірден озды. Жақында ғана отбасын құрған, 1987 жылы туылған Ғалымжан Сығаевтың дәм тұзы апат кесірінен ерте таусылды. Естеріңізге сала кетейік, төтенше оқиға 27 тамыз күні Отар стансасындағы Қазақ жарылыс өнеркәсіп акционерлік қоғамының оқ дәрілерді залалсыздандыратын шұңқырда болған. 122 миллиметрлік бос патрондарды жою кезінде пайдалануға жарамды оқ дәрі жарылған. Кенеттен жалындаған өрт 18 шаршы метр аумақты шарпыған. Бірнеше адам қатты күйіп қалды. Кеше 40% күйген деді, бүгін айтат 50-50 күйген деп айтат. Жағдай біресе жақсы дейді, түнде нашар реанимацияда жатыр деді. Қай сөзі бізді неғып қойды. Алматыға апарса, Алматы ажоғы центр бар, жақсы қарайды ғой. Бұл ана мынау ажоғы не емес, күйген емес. Анандай оқ дәріден күйген ол оңай емес. Әшейінде жай суға күйсеңіз де, шашыраса да жаным шығып кетеді жаздайды. Мынау анандай күйген химический ажоғы. Бас әскери прокуратура бұл оқиға бойынша гвардейский гарнизоны әскери прокуратурасының қылмыстық іс қозғағанын хабарлады. Жарылыс қаупі бар нысандарда қауіпсіздік ережесін бұзып, адам өлімі мен басқа да ауыр салдарларға соқтырған үшін кінәлілер жауапқа тартылуы тиіс. Қазақ жарылыс өнеркәсіп акционерлік қоғамында болған апат кезінде жан жаққа бытырай қаңғыған оқ пен күйікке шалынған азаматтар ең әуелі 63-302 әскери бөлімінің жеке медициналық отрядына жеткізілген. Апаттың айтып келмейтіні белгілі, алайда оқиға қалай өрбігені, қауіпсіздік шараларының қаншалық сақталғандығы, оқ дәрі зарядының неден тұтанғандығының әскери прокуратура сарапшылары анықтап жатыр. Оқиға орнынан Дәурен Дарьябек, Ерболат Қуаныш, Ұлттық арна үшін.